Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Қарапайым Қадыр. Бүгін біз Gangstar Vegas'ты жалғастыратын боламыз. Алдағы бөлімдерде біз, короче, әйтеуір бір миссия орындаған едік. Бүгін біз енді миссия орындамаймыз, ақша да жаратпаймыз. Короче, қыдыратын боламыз, ендеше кеттік. Загрузка деген онша қатты ұзақ емес. Кеттік ендеше. Так. Бұл жаққа бармаймыз. Қаруымызды ауыстырайық. Кеттік. Әйтеуір бір машина тауып алу керек маған. О, міне. Берге. Әке бір. Ұлықшы. Кеттік. Так, қай жаққа? Анау свет тұратын жерге барып келейік. Ойбай, мен қайда кетіп қалдым? Так, кеттік. Скорость көрсететін жоқ екен да бұда. Ой, тоқтасай, қарамайсың ба, ей? Иш, авария болайын деп қалдық қой. Айтпақшы. Мен мынау жаққа барып келейінші. Осы. Мейлі өздеріңіз біліңіздер, білгілеріңіз келсеңдер. Келсеңіздер, сол жаққа барайық. Бірінші сол жаққа барып көрейін, мен әйтпесе оны әлі ойна. Мен негізі шынымды айтсам, Гангстарды әлден бері ойнаған жоқпын. Шынымды айтсам. Мен тек қана кар паркинг сондайларды ойнап жүрген едім. Жүрейік, жүрейік, жүрейік. Қазір, достар, видеоны тоқтатып тұрайын. Видеомызды жалғастырамыз. Бағана. Так, өзімнің отбасымдағы ақаулықтар бойынша сәл видеоны кішкене ғана тоқтата тұрдым. О, жеттік. Қалай кіреді екен? Мына жақтан кіреді ау шамасы. Негізі шынымен де білмеймін мен. Маған сеніңіздер. Сенбесеңіздер, өздеріңіз біліңіздер. Так, достар, достар. Алик Kz-ті кім көреді? Сол Алик Kz-ке жазылсын. Ол менің ағам болмаса да, Алик Kz-ке өтініш жазылыңыздаршы. Алик Kz менің сүйікті ютуберім. Так, міне тоқтайық. Алик Kz-ке қоймай, тағы басқа да каналдарға жазылыңыздар. Егер видеолар ұнаса жазылыңыздар, жазылмасаңыздар өздеріңіз біліңіздер. Және де менің каналыма тіркеліп, лайктарыңызды аямай басыңыздар. Немесе аяп тұрып басыңыздар деп әзіл айтып қойық. Так, не істейміз? Мына жерге келдік. Осы жер ғана ма бассейн? Сәл кішкене шомылып алайық. Ой, қайда? Мынау не деген баг? Сәл-сәл багы бар екен да мынау ойынның. Ох, рахатын ай. Мынау қалай тұр екен? Так, бүйтіп жүзеді екен. Мынаны басып көрейік. О, тез жүзеді. Ой, мініп кеткен не? Че там суда жүр? Ох, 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 ох. Рахат, рахат. Зың жүздік. Так, бір адамды түсіріп жіберейін ба? Так, айтпақшы, мына жерде карта бойынша мына жерде картаның суреті тұр екен. Екен. Мына жерде, о, лифт, төбеге мінейік. Так, төбеде не бар? Ох, дейш, мына жерде түссем біттім ғой. Кеттім. Жерге. Так, кеттік, кеттік, кеттік. Карта алаңына. Так, бұдан ақша ұтайық біз. Бірақ негізі мен бөлім бойынша айтып қойғаным. Бірақ қоя беріңіздер. Өтірік айтсам, кешіріңіздер. Так, макс ставка, ставка 5. Кеттік. Түсінші, түсінші, әйтеуір бірдей түсінші. Уф, тағы 5 ұттық. Так, жалғастыра берейік. Алмаз ұттық екен, мынаны ойнайық. Ах, қызық екен мынау, шынымды айтсам. Ох, түш, 50 теңгеден. О, әдемілеп тұрып кетеді. Кеттік. Жараттық ақшаны. 7 жүзім апельсин. Так, 50 теңгеден. О, 50 теңге тағы. Михаил, так. Бұл жерде мынандай, короче, ереже бойынша. Егер 3 жеті жоқ. Қалай түсіндім екен? А, вот түсіндім. Так, егер мынандайдан 2 ұтсам, мен 50 теңгеден болса, мен мынандай ұтады екенмін. Ал егер мынандай бардан 3 түссе, немесе мынандай алмаздан жоқ, короче, мынандай 3 жеті түссе, маған 5000 теңге береді екен. Ал мен 500-ге тіксем, так, 500-ге тіктім. Маған егер мынандай жетеуден 3 түссе, 75000 теңге береді. Көрейік онда. Кеттік. Бар. Намаз. Намаз. Там түспейді. Қойып бекер ақша жаратамыз. Кеттік ендеше. Мынаның ішінде не бар екен? Туалет жақ па? Немене бар? Деп кешір, бро. Мына жаққа қыздар не үшін кіреді екен? Мынау айтып қояйын, мына жақ. Так, ойнайтын жер болса көрейік. Аналармен бір ойнап көрейін. Жігіттер, қыздар ойнайсыңдар ма? Кеттік. Так. Біреу. 400 теңгеге тіктім. 5, 13, 8. Так, не істеймін? Скрыть. Ой, мә, ақшамнан айырып қалдым. 100 теңгеге. Енді мен бә, қойшы. Ақшамды алып қоятын кісі екенсің да сен, не? Е, кісі? Ақшамды ұрлайтын арам несі? Көреміз әлі. Ақшаңды талай ұрып қой. Бекерге ақшамнан айырып. Ақша жинау керек енді. Кешіріңіздер, достар. Бірақ мен ақша жинауға тура келетін сияқты. Қайда барып келеміз? Қойшы, кейін ақша жинаймын. Достар, уже екінші рет өтірік айтып отырмын. Өтірік деген күнә, оны бәріміз білеміз. Жүгір, жүгір, жүгір. Қайда барамыз өзі? А, мен мына жаққа бара жатқанмын. Мұның ішінде не бар екен? Әдемі екен. Неге әдемі кетті? Мынау төбесі не? Өтірік нәрсе ме мынау? Осындай GTA-ларды жек көремін, өтірік нәрселері бар. Так, ананы да алсайық. Ну, ақша көбейтті. Так. Кеттік, кеттік, кеттік. Уф. Так, мына жақта кім бар? Жылжытып қояйық. 9 минут болды түсіріп отырғанымызға. Тоқта! Анау әдемі машина қашып кетті. Йо! Қайда? Хатта машина есі. Хатта машина жоқ мына жерде. 3 газель. Ой, тоқта! Мә! Жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Мен ана машинаны алуым керекпін. Тоқта! Ох ты ж. Уа, қайда кетіп қалдың? Мә, бірші. Бері кел деймін. Сені аламай жүрген кезде қашып кеткенім не? Туй, бірші. Сәл бүйтіп тұрып алайықшы. Бәсе. Бері кел. Қайда, қайда, қайда? Өзі ашып берді мына есікті. Рахмет. Кеттік ендеше. Ауыстыршы. Ой, ой. У, рахатын-ай. Ай, тің. Мен қайда кетіп қалдым? Ну, бірінші рет көріп. Точно айтайын, бірінші рет көріп. Ой. Тоқта. Кеттік. Төбеге мініп көрейік. Мына жерде әжептәуір әдемі екен. Ох ты ж, мына жерге түсіп көрейік. Ой, мә. Ох ты ж, мына жерде неге? Мен ана машинаны тастаймын да мына машина айдаймын. Ох, не деген. Кеттік. Ана полициядан қашамыз. Ох ты ж, жаман. Ой, тұрыңдаршы. Полиция жоқ. Енді ұшсам, ой. Ойбай, мен бұл жаққа бармаймын, айтпақшы, барамын. Тұрыңдар, ей! Мен өзім қыдырам. Ой, тентек! Қайда кетіп қалдым? Ай, бей! Ой! Суға батып өлесің ғой, машинам. Мә! Кеттім мен анау. Мен көкке мінем, менің сүйікті түсім көк. Так, достар, мына кеттік. Зиңгән алдық, ә? Осы өзімен жүріп келем. Жүр, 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 нормально. Зиң екен да, мен жасаған. Вот, жұдырық. Мен қай жерге жеттім өзі? Ой, картаға кіріп кеткен не? Так. Жалғастыра берейік. Скорость көрсететін болғанда ол да. Ну, ана не шықты. Кеттік соған мінеміз. Жүр, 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 жүр. Ой! Ой! Қадалып қалған не? Айуан, суға батырып өлетін болған. Жоқ. Қалай да болса да мен мына кемелерді алуым керекпін. Так. Бу, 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 жетіп ал, жетіп ал, жетіп ал. Так, достар, кемені аламай қалдық. Эх, уақыты да келді қоштасудың. Жарайды, достар, сіздермен бірге болған Қарапайым Қадыр және менің каналым және сіздердің алдарыңызда тұрған Соуп. Жарайды, достар, сау болыңыздар.